Müslüman kısta bilesiz be, köbinesе Маңғыстаудың тау тасын мекендейтін ителгіні халық осылай атап кеткен. Қызыл кітапқа енген құстың қандай қасиеті бар? Қайыр елді мекендерді аралап келген тілшіміздің материалында толығырақ. Айшуақ 5 жылдан бері ителгі баптайды. Құсбегілер мекені аталып кеткен Түшібек ауылында жалғыз ғана ителгіні осы азамат өсіріп отыр. Ол үшін арнайы рұқсат қағазы да бар. Саятшылық пен құсбегілікті қатар меңгерген жігіт бұған дейін бүркіт деп баптаған, бірақ ителгінің ерекшелігі тәнт еткен көрінеді. Бұның ерекшелігі тамақтануында. Жаңағы айтады ғой енді. Кез келген аңын алып түскеннен кейін басын жұлып тастап, кәдімгідей бауыздап жейді. Сұңқардың жалпы барлығы сондай. Sosun bu sunkardın içindeki indi itilginin bir nesi künni 2 mezge tamaktanat. İtilgi deyitin kus əvüden tüyüp türet. Bırak yani jerden de alatın kaseti var. Öte aqıldı kus. 2 yıldan keyin tabiqatqa ketkisi keletin önerinde körsetet. Asın adal al аңды бауыздап жіберіп жетіндіктен мұсылман құсатанған ителгінің салмағы небәрі 1 келі. Аңаулау кезінде ұшу жылдамдығы сағатына 380 шақырымға жетеді. Аса шапшаңдығы мен спорт пен аңшылықта таптырмас серік. Мына қолында құстың аты тентек. Ол оның мінез құлқына байланысты қойылған. Жалпы құсбегілер ителгіні қара көз деп атайды екен. Бұл құстың көзінің мөлдірлігі және өткірлігіне байланысты болса керек. Деректерге сүйенсек, ителгілер ғасырға жуық өмір сүреді. Балапан кезінен қолға үйретілген соң, бұл тентек Қазақстан чемпионатында түрлі турнирлерде топ жарып жүр. Маңғыстауда ителгі үстірт қорығында жабай ұшқан, манашы, есет, көлеңкелі тауларында кездеседі. Ителгі құстардың сұңқар, бүркіт секілді тұқымына жататын жыртқыш құс. Құмтышқандармен, сашынақтармен, кеміргіштермен қоректенеді. Табиғатта яғни санитар рөлін атқарады, оба туғызатын кеміргіштермен. Ал енді оны баптап үйреткен кезде қоянға, түлкіге, мына қара құйрыққа түседі екен. Сол себептен болу керек, және араб елдерінде өздерінің тарихи жаңа салт-дәстүрі бар екен. Біздің жақта енді адамдар өзінің малымен, басқа да байлығымен мақтанса, араб елдерінде ителгі құсымен мақтанады екен. Ителгі 1996 жылдан бері қызыл кітапқа енген, сондықтан оны заңсыз аулағандарға жаза қатаң. Заңсыз ауланған жағдайда 700 айлық есептік көлемінде жаңа айыппұл салу жоспарланған. Сонымен бірге қылмыстық кодексте заңсыз аулағандарға арнайы бап бар. Жаңағы 3-7 жылға дейін бас бостандығынан айыру. Осыдан 3-4 жыл бұрын бір факті тіркелді. Мына шетел азаматтары аэропортта заңсыз жаңағы ителгі құстарын алып бара жатқаны туралы. Ол жөнінде де кезінде ішкі істер органдары айналысып тиісті шаралар қабылданды. 90 жылдардың басында өңірде 3000 ителгі бар деп есептелген. Қазір оның нақты санын ешкім білмейді. Ғылыми зерттеу институттары санақ жүргізуі қажет. Соңғы жылдары браконьерлердің кесірінен ителгінің саны айтарлықтай азайған. Олар құстарды тікелей ұя салатын жерінен ұстап, қымбат бағаға сатады екен. Әсіресе араб нарығында ителгіге сұраныс өте жоғары. Бір данасы 100 000 долларға дейін бағаланады. Жазира Әбіл, Мұқаш Нұрболатұлы, Жібек жолы, Маңғыстаудан.